Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейінде зоолог ғалым, өлкетанушы Виктор Алексеевич Делевин тапсырған көбелектер мен қоңыздар жиынтығы бар. Жиынтық музейдің флора мен фауна экспозициясына қойылған. Ол жеткінші ұрпақты туған өлкені сүйуге баулуға өзіндік үлес қосып келеді. Көбелектер мен қоңыздар жиынтығы музей келушілеріне өте қызықты, әрі музей қорында өзіндік орны бар ерекше жәдігерлер. Виктор Алексеевич Зименогорск қаласында туған ол, балалық шағынан бастап француз, неміс тілдерінде оқып жазуды үйренді. Сол кездің өзінде «Мир приключений», «Вокруг света», «Природа и люди» журналдарын қолынан тастамаған. Аң балық аулауды жақсы көретін ағашысы жас Викторды жанынан тастамай, оны коллекциялар жинауға, табиғат құбылыстарына зер салып, өлкені зерттеуге баулиды. Виктор Алексеевичтің семейде оқыған жылдары өлкені зерттеуге деген құштарлығы арта түсті. Бұл саладағы алғашқы қадамын Ертіс жағалауын зерттеуден бастады. Виктор әкесі дүние салып, семьяның барлық ауыртпалығын өзі көтеретін болған соң, бірнеше жыл жинаған коллекцияларын музейге тапсырған. Музей меңгерушісі Алексей Белоследов Викторды архивариус жұмысына қабылдайды. Музейдің табиғат бөлімінің жәдігерлерін реттеп, тәртіпке келтірген соң, оны экспедицияға жібереді. Ол Ертіс-Алтай өңіріне ұйымдастырылған экспедиция кезінде жануарлар дүниесін зерттеумен шұғылданады. Өз маңынан аңшыларды, өлке зерттеушілерді, табиғат әуесқойларын топтастырып, олардан хат арқылы алған сұрақтарына жауап қайтарып отырады. Охотник Алтайы журналына жануарлар туралы зерттеулерін, мақалаларын жариялап тұрды. 1936 жылы Виктор Селевин Москвада өткен музей қызметкерлері курсына барып, білімін жетілдіріп, оралған соң Алакөл мен Серкекөл маңын зерттеумен шұғылданды. 1927 жылдың жазында музейдің тапсырмасы мен Бородулиха, Зименогорск, Риддер, Өскемен маршруты бойынша Батыс Алтай экспедициясына қатысты. Селебидің негізгі ғылыми еңбектері Қазақстандағы кәсіби мақсатпен ауланатын аңдарды қорғау және пайдалану мәселелеріне арналған. Селебин орталық Қазақстанға жіберілген экспедицияларды басқарып, бетпақдала сүкіректілерінің түрлерін, жіктелімін зерттеді. Кемірушілердің ғылымға беймәлім түрін тауып, оған сипаттама берді. Виктор Селевин Ертістің Семей өңірінен, Түркістан-Сібір темір жолы бойынан, Тарбағатай аймағынан зоологиялық коллекциялар жинаумен айналысты. Кейіннен Виктор Алексеевич тышқанның өте сирек түрін кездестіреді де, оның атын ешбір кітаптан кездестіре алмай, оған белгісіз тышқан деген ат береді. Ленинград Алматы қалаларының ғалымдары Виктор Селевиннің тышқан ашқан осы бір жаңалықты қызу қолдайды. Әсіресе Қазақстанның Бажанов, Белоследов тәрізді беделді ғалымдары Виктор Алексеевич тапқан тышқанның бұған дейін ғылымға белгісіз болып келген кеміргіш екенін айтып, оған Селевиня деген атақ береді.